Тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды. Бүгінгі күннің батырлары індетпен күресу жолында алдыңғы қатарда еңбектеніп жүргендер. Халқымыздың амандығын сақтау мен отанымыздың өркендеуіне қосып жатқан үлестеріңіз аз емес, еңбектеріңіз әрқашан жемісті де табысты болғай. Мы видим, насколько трудна работа правоохранительных органов. Сотрудники, неважно, женщина это или мужчина, выходят каждый день во благо нашей безопасности. Спасибо вам огромное за это. Наша семья – это самое ценное, как говорится, что есть у нас. И мы ценим свое здоровье, свою семью, а также будущее наших детей. И в эти непростые дни, тяжелые дни, мы ценим ваш нелегкий труд и хотим выразить вам огромное спасибо за то, что вы обеспечиваете покой на улицах, соблюдаете, как говорится, вместе с нами порядок, и хотим за это вам спасибо. Мына осындай жағдайда мына еңбек етіп жүрген полицейлерге, дәрігерлерге үлкен алғысымды айтамыз. Ал еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Алайындар еңбектерін тек жемісті болсын. Барлығыңызды деген ауызбіршілікке шақырамын. Аман болайық. Әрдайым анттарыңызға адал болып, ел қорғаны деген атаққа абыройлы қызмет ете беріңіздер.